Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті жамағат, ардақты ағайын, Алла тағала бүгінгі мәжіліс сұхбатымызға береке берсін. Өзінің құзырында мақталған, періштелері қоршаған, рахымына бөленген мәжіліс сұхбаттардан қылсын. Әрине біздің сәрсенбілік мәжілісіміз Алла тағаланың кәләмінің аясында жалғасып келеді. Бүгін кезекті аят Бақара сүресінің 62-ші аятының аясында әңгіме өрбітетін боламыз. Алла тағала бұл аятта былай дейді. Эстаизу биллахи минаш шайтанир раджим. Иннал ладина аману вал ладина хаду ван насара вас сабиина من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم. Бұл жерде әрине біз кітап иелері атап айтқанда яхудилер жөнінде біраз аяттарды оқып шықтық, түсініп, түсіндіріп өттік. Бұл соның жалғасы, олардың Алланың құзырында тәубелері қалай қабыл болады. Олардың арасынан шыққан, олардың өкілдерінің жағдайы қай уақытта жақсы болады. Олар не істесе Алланың рахымына бөленіп, ақиреті қайырлы болады, сол жөнінде айтып, әңгімелеп жатқан аят. Шын мәнінде дейді, иман келтіргендер, әмәну. Сосын, яхудилер, және насыранилер, сабииндер, олар егерде Аллаға және ақирет күніне иман келтіріп, сосын, ізгі амал ететін болса, олардың сый сияпаттары Раббыларының құзырында болады. Олар қорқу және уайымдау, қайғыру дегенді білмейді дейді. Енді біздің тәпсір ғұламалары бұл аятты талдайды. Иннал ладина аману. Шын мәнінде иман келтіргендер. Біз иман келтірудің мағынасын айтқан болатынбыз. Ол растау дегенді білдіреді. Яғни біздің пайғамбарымызды саллаллаху алейхи ва саллям және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үйреткен, әкелген нәрсенің бәрін растау. Оны ақиқат деп, шындық деп білу. Бұл міне иман келтірудің мәні, мағынасы. Енді кейбір ғұламалар айтады. Атап айтқанда Суфиян ас-Саури бұл жердегі әмәну дегендегі, иман келтіргендер дегендегі мақсат бұл мұнафиқтар. Яғни, екі жүзді адамдар иманға сыртымен келіп, ішімен келмегендер дейді. Мақсат сол дейді. Неге? Себебі, яхудилермен, насыранилермен, сабииндермен қатар бірге айтып отыр дейді. Қарапайым шын мәнінде иман келтірген мұсылмандарды бұл сөз меңзеп отырған жоқ дейді. Себебі, басқа жаңағы Алла тағалаға күпірлік еткен басқа діннің өкілдерімен бірге айтылып отырғандықтан осындай мағынада түсінуіміз керек дейді. Енді одан кейінгі хаду. Валладина хаду. Неге хаду? Хаду яхуда деген арабшада яхуда деп айтылады. Яхуда бұл Яқуб алейхиссаламның, яғни Жақып пайғамбардың үлкен ұлы, яғни балаларының ең үлкені. Осыған телініп жалпы мынау яхудилер, яхуди немесе яхудилер деп аталған. Сол Яқуб алейхиссаламның үлкен ұлының жолымен сол үлкен ұлына қатысты болғандықтан дейді. Ал енді бір тәпсірінде ғұламалар айтады, бұл жерде хаду деп аталынуы себебі ол хада деген арабтың сөзінен келіп шыққан дейді.
яғни яһудаға бір байланысы болса, екінші хада деген. Олар тәубе етушілер. Яғни неден тәубе етушілер? Себебі олар Муса алейхиссаламның уақытында бұзауға табынып кетті. Сөйтіп бұзауға табынғандықтарын кейіннен қателіктерін мойындап, Муса алейхиссалам келіп оларды жазғырғаннан кейін олар тәубе етті. Сол бұзауға табынудан. Сол өздері жасаған қателіктен тәубе етті, қайтты. Сондықтан олар хаду деп аталып тұр дейді. Яһуди деп аталып тұр. Яғни хада арабтың тәба деген сөзінің мағынасын беретін сөз, яғни ол қайтушы, тәубе етуші. Мысалы, мына бір өлең жолын оқысақ болады. Инни мруун мин хуббихи хаиду деп арабтың ақын айтады. Мен сондай адаммын, өзімнің махаббатымнан тәубе еткенмін. Өзімнің жаңағы біреуді жақсы көргем, соның жақсы көруінен қайтқанмын. Деген мысалы арабтың ақынының осындай өлең жолы бар. Осының негізінде де хаду дегенді тәубе етушілер деп түсінуге, түсіндіруге болады. Сол секілді Алла Тағала Құранда Ағраф сүресінде айтады. Инна худна илейк. Біз саған тәубе еттік, біз саған қайттық дейді. Жалпы хаду дегеннің мағынасы осы. Яғни хаду, бірақ бұл дін ретінде, жамағат ретінде яһудилерді айтып отырған сөз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссаламның бір хадисіне тоқталуы болады осында, осы орайда. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссалам, имам Ахмад, имам Аль-Бухари, имам Муслим өзінің кітаптарында келтірген хадисте жаңадан туылған бала жөнінде айтады. Куллу маулудин юладу аль-фитра. Валякинна абавайхи юхауиданихи ау юнассиранихи. Әрбір туылған шақалық бала ол өзінің табиғи таухиди болмысымен туылады дейді. Бірақ кейіннен оны ата-анасы яһудилігі айналдырады, немесе насраниға айналдырады дейді. Яғни осының негізінде, яғни ол бұл жерде хаду дегенде ол арнайы дінді ұстанған арнайы бір діни бағыттағы топқа айтылып отыр. Олар да болса яһудилер өзіміз білетін. Тағы бір хадисті айтады Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссалам. Валлази нафси бияди ла йасмау бия ахадун мин хазихил умма яһудийюн ва ла насраниййун сумма лам йумин биллази урсилту бихи илля кана мин асхабин нар. Алла Тағала тозақтан сақтасын. Айтады, мен өзімнің жаным, нәпсім оның құзырында болған затпен ант етемін дейді. Яғни Раббысымен ант етіп отыр. Алла Тағаламен ант етіп отыр. Қандай да бір мына үмметтен, яғни жердің бетінен, ол яһуди болсын, ол насрани болсын, кімде кім менің дағуатымды естіп, менің дағуатым оған жетіп, мен туралы біліп, сосын мен алып келген Құранға, мен алып келген дінге иман келтірмейтін болса, онда ол тозақылардан, тозақтың иелерінен, тозақтың тұрғындарынан болады дейді. Бұл жерде де Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссалам яһуди мен насранилерді айтып отыр. Яғни хадуден кейін Алла Тағала айтып отыр: "Ван насара". Яғни насрани бір насрани болса, бір жаңағы насрания дінін ұстанушы болса, насара ол көпшілігі. Көпшілігі. Әрине, оны біз христиандар деп те айтамыз. Енді неге бұлар насрани деп аталып тұр дейді? Себебі тәпсір ғұламалар айтады: "Сумму бидалика лиқарьятин тусамма насира кана янзилуха Иса алейхиссалам". Себебі олар Иса алейхиссалам өмір сүрген Насира деген елді мекеннен шықты дейді. Насира деген, яғни бұл елді мекеннің Иса алейхиссалам өмір сүрген жердің аты дейді. Шам өлкесінде әрине ол. Сондықтан осылай Насара, Насрани деп аталады бұлар дейді. Насыра деген, яғни елді мекенге телініп. Имам Аль-Джаухари айтады, Насран ол Қарьятун биш-Шам дейді. Шам өлкесіндегі Насран деген бір елді мекен. Адамдар тұратын бір жер дейді. Сондықтан осы елді мекенге телініп, бұлар Насара деп аталады дейді.
Ал енді біз Құран аятына келетін болсақ, Алла Тағала Құранда Иса алейхиссаламның тілімен айтады: «Мен ансари илалла». Яғни Алла Тағалаға бару жолымда менің көмекшілерім кім болады деп Иса алейхиссаламның қойған сұрағы бар. Сол уақытта хаварилер, яғни Иса алейхиссаламның ерушілері, Иса пайғамбардың: «Қалил хавариюна нахну ансарулла». Сол уақытта хаварилер: «Біз, яғни Алланың ансарларымыз, біз ансар боламыз, яғни біз саған жәрдемші боламыз» деген жауапты берді. Осының негізінде біздің ғұламаларымыз айтады, бұлар Иса алейхиссаламға көмекші болуға тиіс болғандар. Яғни олар бір-біріне көмектесуі, жәрдемдесуге міндетті болғандар. Сондықтан, яғни Насара деп, Насрани деп аталған дейді. Бұл да бір, яғни Насрания деген сөздің шыққандығына түбіріне қатысты түсіндіру. Яғни Насара деген арабтың кәдімгі көмектесу, жәрдемдесу деген мағынасын білдіретін сөзі. Бұл енді Насараға байланысты. Енді төртінші топ. Алла Тағала Құранда бұл аятта айтып отқан «Са ва сабиин». «Сабиин» – «саба-а». «Саба-а» – яғни арабтың тілінде «саба-а». «Мен хаража ва мәлі мен динин илә дин» дейді. Яғни адасып бір діннен екінші дінге өтіп кеткен адамды арабтар «саби» дейді. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің дағуатын жариялаған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сауаби болып кетті деп арабтар солай пайғамбарымызды айыптады, пайғамбарымызды осылай жазғырды. Ал енді бұл жердегі сабиундар кім дегенге біздің тәпсір ғұламаларымыз айтады: «Ас-сабиуна қад харажу мин дини ахлил китаб». Сабиун — олар әхл китабтың дінінен шығып кеткен, бірақ содан бастау алған дін өкілдері дейді. Яғни содан бастау алған болса да әл китап бізде яхудилер мен насранилар. Енді қазір енді олардан бөлініп шыққандарды былай қарайтын болсақ, мынау кейбір әртүрлі қазіргі осы Інжілді немесе Иса пайғамбардың атын жамылып жүрген біраз мысалы жаңағы діни топтарды да енгізуге болатын секілді. Енді осы тұста бір мәселеге біздің имам Қортуби кішкене кіріп шығады. Ол да болса, бұлардың сойған малын жеуге және бұлардың қыздарына үйленуге болады ма деген сұрақ. Әрине, әхл китап мәселесінде бізде ғұламаларымыздың белгілі бір деңгейде қоятын шарттары бар. Сол шарттарды сақтай отырып, яғни әхл китап бізде яхудилер мен насранилер, олардың қыздарына үйленіп, олардың сойған малдарын жеуге болады. Ал енді сабиун, сабиун мәселесінде ғұламалар келетті бір-бірімен өзара келіспейді, кішкене әртүрлі пікірді ұстанады. Мысалы, имам Ас-Судди айтады: «Хум фирқату мин әхлил китап». Бұлар әхл китаптың бір тобы дейді. Әхл китаптың бір тобы. Имам Исхақ бин Рахуи айтады осы пікірді ұстана отырып: «Ла бәса би забайхи ас-сабиин». Яғни сабииндардың, сабилардың сойған малын жеудің ешқандай бір оқасы жоқ дейді. «Ляннахум таифатун мин әхлил китап». Себебі ол әхл китаптың бір тобы болып саналады, яғни кітап иелерінің. Абу Ханифа рахматуллаһи алейхи де пікірін келтіреді: «Ла бәса би забайхим ва мунакахати нисаихим». Бұл Абу Ханифаның пікірін имам Қортуби келтіріп отыр. Яғни олардың сойған малын жеудің әйелдеріне, қыздарына үйленудің ешқандай бір оқасы жоқ дейді. Ал енді біз имам Муджахид, имам Хасан келтіретін, олардың пікіріне сүйенетін болсақ, олар келтіретін ақпаратқа қарайтын болсақ, олар айтады: «Хум қаумун тараккаба динухум байна аль-яхудийяти валь-маджусия, ла тукалу забайхухум». Яғни ол мынау яхуди дінімен және маджусилерден, отқа табынатындардың ортасынан бір құрылған, сондай содан бір келіп пайда болған діни ағым дейді. Сондықтан олардың сойған малы
желінбейді дейді. Яғни сойған малының еті желінбейді. Ибн Аббас радиаллаху анхум айтады: "Уаля тункаху нисаухум" дейді. Олардың әйелдеріне үйленуге, қыздарына үйленуге болмайды дейді. Яғни, сабииндердің сойған малының еті мен олардың қыздарына үйлену мәселесі осылай ғұламалардың арасында әртүрлі бұған байланысты пікір айтылады. Енді қалай да болса да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде айтады ғой: "Әл-халалу байин вәл-хараму байин" дейді. Яғни халал белгілі, харам белгілі дейді. Анық. Оны Алла Тағала Құранда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің сенімді мутаватир хадистерінде айтып кеткен. Алайда ол екеуінің арасында ва байнахума умурун муштабихат. Екеуінің арасында күмәнді мәселелер бар, күмәнді жағдайлар бар дейді. وَمَنِ اتَّقَ الشُّبُهَاتِ فَقَدِ اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ Кімде кім сол күмәнді мәселелерден, даулы мәселелерден жырақ жүретін болса, одан сақтанатын болса, оған жоламайтын болса, оған кірмейтін болса, онда ол өзінің дінін де және арын да сақтап қалды дейді. Ал егер кімде кім وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبُهَاتِ فَقَدْ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ дейді. Яғни кімде кім сол күмәнді мәселелерге кіретін болса, соған душар болатын болса, онда ол харамға кіріп қалу, харамды жасап қою қаупі бар дейді. Сондықтан енді бұл шүбхәлі, сондай күмәнді мәселе болғандықтан жалпы сабииндердің қыздарына үйленуден, олардың сойған малының етін жеуден мұсылман адам сақ болғаны абзал. Ары қарата бұл төрт топты айтып келіп, енді олардың жағдайы Алла Тағаланың құзырында жақсару үшін, ақиреті олардың қайырлы болуы үшін, Алланың құзырында Алланың жазасына, ашуына кіріптар болмауы үшін не істеу керек? Айтады: "Мен әмәне". Солардың ішінен кімде кім растаса, иман келтірсе, біріншіден биллахи, екіншіден уәл яумил ахири. Екінші қиямет күніне, ақирет күніне иман келтірсе. Яғни әрдайым Алла Тағалаға және ақырет күніне, ертеңгі мәңгілік өмір сүруге сенуді Алла Тағала және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадистерінде, Алла Тағала аяттарда, Құранда бірге қатар айтып отырады. Неге? Ақырет күніне сенудің маңыздылығы өте жоғары болғаннан кейін дейді. Және осы Аллаға сену мен ақырет күніне сенудің екеуін айтқан кезде, оның ішіне болса да Алланың елшілеріне, кітаптарына, періштелеріне, жаңа өлгеннен кейін қайта тірілуге сенудің барлығы осының ішінде қамтылады. Мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осындай мағынада айтты: "Мән кана юмину биллахи вәл яумил ахири фалиукрим дайфа" дейді. Кімде кім Аллаға және ақырет күніне иман келтірсе, онда ол өзінің қонағын құрметтесін дейді. Сол секілді: "Мән кана юмину биллахи вәл яумил ахири фалиякул хайран ау лиясмут" дейді. Кімде кім Аллаға және Алланың елшісіне, Аллаға және ақырет күніне иман келтірсе, онда ол жақсы сөз сөйлесін немесе тыныш отырсын дейді. Міне осылай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадистерінде келтіреді. Бұл ақирет күніне иман келтіру мен Алла Тағалаға иман келтіру айтылған жерде барлық иманның шарттарын бәрін қамтылатынын білдіреді. Біріншіден. Екіншіден, ақиретке иман келтіру ол мәңгілік өмірге иман келтіру, оған сену, оны растау, ол ақирет өміріндегі жақсылықтан, жәннаттан үмітте болу, ол ең маңызды мұсылман адамның имани немесе ақади мәселелерінен болып саналады. Сондықтан бұл жерде Алла Тағала яғни ақирет күнін айтып отыр. Сосын иманды ғана айтпай, уа амила салиха. Яғни біз растаумен ғана шектелетін болсақ, онда біз бір қанатпен ғана ұшатын құс секілді болып қаламыз. Мұсылман адам әрдайым иманымен бірге ізгі амалы, оның көркем мінезі, оның қайырымдылығы, оның жақсылықты жасауы бірге жүруге тиіс. Олай болмайтын болса, онда мұсылман адам пайғамбарымыз Алла Тағала Құран кәрімде айтқан: "Күнтум хайра умматин ухрижат линнас" дейді ғой. Яғни сендер адамдар үшін жердің бетіне шығарылған ең қайырлы үммет болдыңдар дейді. Ең қайырлы үммет ол кезде біз болмай қаламыз. Сондықтан Алла Тағала уа амила салиха деп қосып отыр.
яғни ізгі амал жасағандар, құлшылығын орындағандар, ешкімге зиянын тигізбегендер, Алла Тағаланың жаратылысына пайдалы болғандар, көркем мінезбен өмір сүргендер, ешкімге қиянат жасамағандар, адал, әділ болғандар. Міне, бұның барлығы растаудан кейінгі бізбен бірге жүру керек өмірлік құндылық қасиеттер. Міне, осыларды кімде-кім жасайтын болса дейді, ол бұрын мұнафиқ болсын, бұрын ол яхуди болсын, насрани болсын, сауаби болсын, бәрібір оның барлығынан тәубе етіп, сосын Аллаға иман келтіріп, ақырет күніне иман келтіріп, ізгі амалды жасайтын болса, онда олардың сый сияпатын, олардың осындай ізгі амалдарының қайырымын Раббылары өзі береді. Яғни лахум фалахум әжруһум инда раббихим, Раббыларының құзырында болады дейді. Бұл жерде Раббыларының құзырында болады деп Алла Тағала белгілі бір деңгейде соншалықты оларға берілетін сый сияпаттың ұлы екендігін, оларға берілетін қайырымның, сауаптың өте үлкен екендігін білдіріп отыр дейді біздің тәпсір ғұламаларымыз. Яғни мысал үшін жай ғана қарапайым бір қызметкерлер келіп, мысалы сыйлықты ұжымдағы басқа қызметкерлерге таратты. Мысалы бөлім бастығы келіп, сосын бір қызметкерді айтты, сенің сыйлығыңды компанияның президентінің өзі береді, соған барып аласың деді. Ол не деген сөз? Демек, басқалар алған сый сияпатқа қарағанда анау компанияның президентінің өзі беретін сыйлық басқа сыйлықтар қарағанда демек үлкендеу болып тұр деген сөз, ерекше болып тұр деген сөз. Яғни оның үлкен бастықтың, бірінші бастықтың өзі берейін деп атқан сыйлық ол ерекше дегенді білдіреді. Міне, бұл жерде осылай қанша олар бұрын қандай дінде болмасын, қандай сенімде болмасын, Аллаға және Алланың ақирет күніне елшілерге иман келтіріп, сосын ізгі амалда болған құлдың Алла Тағала сыйлығын өзі береді. Оның сый сияпатын, оның сауабын өзі береді. Ол өте үлкен ұлы сауап, бүкіл әлемдердің Раббысының құзырындағы сый сияпат ол. Сондықтан ол сый сияпатқа ешқашан немқұрайлық қарамаңдар деп бір ескертіп отырған сықылды. Сосын арғата жалғастырады. Фәлә хауфун алейхим уәләхум яхзанун. Яғни олар қорқу дегенді, уайымдау дегенді білмейді дейді. Қорқудан, уайымнан бұл өмірде ажырау ол мүмкін емес. Бұл өмірде біз Алладан әрине қорқамыз, сол секілді көптеген нәрседен қорқамыз. Біз балаларымыздың болашағына алаңдаймыз, одан қорқамыз. Басқа да бір қауіпті жағдайлар болып қала ма, отбасы ма, жұмысы ма, немесе басқа бір менің мүдделеріме сондай бір зиян кеп қала ма деп әрдайым бір сол алаңдап, сондай бір уайымда немесе бір қорқуда боламыз. Яғни бұл өмірде адам баласы мүлдем қорықпай өмір сүруі, мүлдем уайым қайғысыз өмір сүруі бастан аяқ мүмкін емес. Яғни қауіпсіздік, қорықпай өмір сүру, алаңдамай өмір сүру, қайғырмай қуанышты өмір сүру ол үлкен Алла Тағаланың нығметі. Міне, осы нығмет бұл дүниеде кәдімгі ешқандай мәңгілік сендерге берілмейтін бұл дүниеде, яғни бұл дүниеде тұрақты түрде берілмейтін сендерге, анда-санда ғана берілетін осындай үлкен нығметті ол Алла Тағала ақиретте береді сендерге. Ол қорқу дегенде қауіп деген және уайым қайғы деген олар үшін болмайды дейді. Міне, Алла Тағала яхудилердің жағдайын, олардың кейбір табансыздығын, Муса алейхиссаламға, Һарун алейхиссаламға жасаған кейбір қиянаттарының барлығын әңгімелеп келіп, олардың уәдеде тұрмауларының барлығын баяндап келіп, бірақ бәрібір олар Алланың құлдары. Егер де осылай жасайтын болса, тәубеге келетін болса, өздерінің қателіктерін түзететін болса, жаман іс-әрекеттерінен қайтатын болса, онда Алланың құзырында оларға сауап, сый сияпат болады және қорқу, уайымдау, қайғыру дегенді білмейтін болады. Олар Алла Тағаланың рахымына бөленеді. Олар
жәннәттің тұрғындарына айналады, егер де мынау менің қойып отқан шартымды олар орындайтын болса деп Алла Тағала бір сондай үйретіп отырғандай. Алла Тағала баршамызды иманнан ажыратпасын. Алла Тағала екі өмірде бізді қауіпсіз өмір сүруімізді, уайым қайғысыз өмір сүруімізді, әрбір бақытымыздың, әрбір қуанышымыздың баянды болуын нәсіп етсін. Субханака бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля анта, настағфирука ва натубу илайк.